Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпала Субайқызы, армысыздар. Кешелі бері депутаттардың Астана атауын қайтару ұсынысын ел қызу талқылап жатыр. Бұған қатысты премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр да өз ойын білдірді. Оның айтуынша, мұндай бастама қоғам арасында бұрыннан көтеріліп келеді және оған назар аудару қажет. Дегенмен, бірінші вице-премьер өзіне елорданың қандай атауы ұнайтындығын ашып айтпады. Әзірге күте тұру керек деп қысқа қайырды. Идея, безусловно, она... Бұндай идея шынымен ел арасында бұрыннан айтылып келе жатыр. Енді ұсынысты жаңа Қазақстан депутаттық тобы кеше қарауға енгізді. Бұл қоғам арасында талқыланып болғаннан кейін парламентте қаралады деп ойлаймын. Қостанайдағы қару-жарақ палатасы дүкені өртенді. Ғимаратқа іргелес орналасқан техникалық қызмет көрсету станциясы мен асхананы да от шарпыған. Одан әрі бой бермей көршілес жеке үйлерге ұласқан. 8 үй өртеніп, 2 жеңіл көлікке зақым келді. Қару-жарақ дүкені есін айтуынша жертөледе 2 адам қалып қойған. Құтқарушылар оларға жете алмай отыр, себебі оқ дәрінің жарылу қаупі бар. Алапат өртті сөндіруге 40 маман, 12 техника жұмылдырылған. Қостанайда бұдан бөлек осы облыстың Әулекөл ауданда да өрт шықты. Мұнда Қазанбас ауылынан 20 шақырымда жерде орман алқабын от шарпыған. Өртті сөндіруге желдің екпіні мен күннің ыстығы кедергі болып тұр дейді мамандар. Қазір аймақта 36 градус ыстық, шөпте қаулап өскен, әрі жолда жоқ. От қазір Семиозерная орман алқабына да жеткен. Өртпен қазір 500-ге тарта маман, бірнеше техника, тіпті пойызбен ұшақ және тікұшақ күресіп жатыр. Әскери бөлім қызметкерлері мен курсанттар және басқа да өңірлерден келген қызметкерлер жұмылдырылған. Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырсақ, Лихтенштейнде 2,4 балдық жер сілкінісі болып, парламент өз отырысын уақытша тоқтатуға мәжбүр болды. Зілзала депутаттар дәл осы зілзаладан міндетті сақтандырудың артықшылығы мен осал тұстарын талқылап жатқан кезде тіркелді. Бір депутат елде жойқын жер сілкінісінің болу мүмкіндігі аз дей бергенде жер дірілдеп қоя берген. Осыдан кейін одан да күштірек дүмпу қайталанып, депутаттар уақытша үзіліске шығуына тура келген. Украинада әскери қимылдар кезінде Запорожье атом электростанциясына зақым келген. Нысанды барып, өз көзімен көрген Біріккен ұлттар ұйымы атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің басшысы Рафаэль Росси осылай деп мәлімдеді. Ұйым басшысы станцияда жүргізген тексеруге қатысты баяндаманы келесі аптада Біріккен ұлттар ұйымында жасауға ниетті. Атом электростанциясын Ресей күштері биыл ақпан айында басып алған, бірақ тамызда нысан қайта-қайта атқыланып, станциядағы ахуал шиленскен. Мына қызыл нүкте неліктен үлкен? Өйткені станцияның төңірегінде әскери қимылдар жалғасып келеді. Мен өз көзіммен ғимаратта оқтан қалған тесіктерді көрдім. Бұл нысанның бүлінгенін білдіреді. Ол жерде әскери қимылдарды жүргізуге мүлде болмайды. Реакторларды суытқыш жүйесі істен шықса, апат болуы мүмкін. Украина импорттық тауарларға баж және қосымша құн салығын қайта салады. Автокөліктер де кедендік рәсімдеуден өтеді. Соғыс басталғанда бұл жеңілдіктер алынған еді. Енді қазына ортайғандықтан кедендік салық түрлері қайтадан қолданылмақ. Киевтегі тілшіміз Айда Қыдырбайды тыңдайық. Украинада баж және қосымша құн салығы қайтарылды. Жоғарғы Раданың қаржы салық және кеден саясаты комитетінің басшысы Даниэль Гетманцев биліктің бұл қадамы екі қажеттіліктен туындағанын айтады. Алдымен бюджет тапшылығы, екіншісі импорттық тауарларды бажсыз тасымалдау отандық өндірушілер үшін үлкен проблемаға айналған. Өйткені Украинаға еш салықсыз жеткізілген тауар түрлері арзанға соғып, тұтынушылардың таңдауы жергілікті өнімге емес шетелдік заттарға ауған. Екі салықта бюджет тапшылығын толтыруға үлес қосады. Екіншіден, қарулы қақтығыстан осыз да қатты зардап шегіп, кадр тапшылығы мен логистикадан қиналып жүрген отандық кәсіпкерлердің бәсекелестігін бәсеңдетпей, керісінше оны арттыруға мүмкіндік береді. Десе де бұл салықтардың қайтарылуы электроника және тұрмыстық техниканың құнын аспандатып жіберді. Жалпы импорттық тауарлардың бағасы 45-60%-ке дейін қымбаттаған. Бұған сондай-ақ 25%-ке дейін құнсызданған төл ақшада түрткі болды. Енді министрлер кабинеті жақын уақытта жанармай салығы да қайтадан салынатынын жариялады.
Правительство Украины приняло решение вернуть. Украина үкметі наурыз айында алынып тасталған мұнай өнімдеріне толыққанды салықтарды қайтару туралы шешім қабылдады. Мысалы, дизельдік отын мен бензиннің 1000 литр үшін 100 евро, сұйытылған газдың 1000 литр үшін 52 евро акциз қазынаға түседі. Мұның жанармай құю станцияларына қалай әсер ететін айтуға әлі ерте. Дегенмен бензин мен дизель отынның 1 литрі 10 центке, және сұйытылған газдың литрі 5 центке қымбаттауы мүмкін. Атап өту керек, импорттық тауарлар, оның ішінде автокөліктерге салық алынып тасталған 4 айдың ішінде Украинаға емін-еркін 119 мың көлік келген. Оның ішінде премиум кластық автолар да бар. Салдарынан мемлекеттік бюджет 13 миллиард гривен, яғни 440 миллион доллар шығынға ұшыраған. Аида Қыдырбай, Хабар 24, Киевтен. АКШ Ресей мұнайын шектеп, бұл елдің Украинадағы қақтығысқа жұмсайтын қаржысын едәуір азайтпақ. Ақ үйдің баспасөз хатшысы Карин Жан-Пьер бұл шара Ресейдің мұнайын арзандатады деген пікірде. Келесі аптада бағаның шекті деңгейі белгілі болады. Кеше жетілік тобының қаржы министрлері Ресей мұнайына шекті баға қоюға бірауыздан келісті. Ал Кремль шекті баға енгізетін елдерге қара алтын сатуды доғаратын айтып, дөң айбат көрсетті. Сондай-ақ бұл әрекет әлемдік мұнай нарығын тұрақсыздандырады деп ескертті. Әлемдік бағаны шектеу екі мақсатты орындауға көмектеседі. Біріншісі, Путинді ең үлкен табыстан айыру. Екіншісі, мұнайдың нарыққа төмен бағамен түсуін қамтамасыз ету. Бұл қазірден жемісін бере бастады. Ресей қара алтын бағасын күрт түсіріп, 30%-ға дейін жеңілдіктер жасап жатыр. Қытайда электр қуаты тапшы, өйткені елдің біраз аумағында ыстықтың салдарынан су қоймалары құрғап қалған. Сөйтіп гидроэлектростанцияларында қуат өндіру мөлшері азайды. Ондаған миллион адам энергия тапшылығын сезінді, тіпті түнде жарқырап сәуле шашып тұратын. Шанхайдың зәулім ғимараттары да үнемге көшті. Бірқатар өндіріс тоқтап қалған. Биыл Қытайда соңғы 60 жылда болмаған ыстық жаз тіркелді. Аптап ыстықтың кесірінен елдің оңтүстік батысындағы Сычуан аймағындағы су қоймалары құрғап қалды. Салдарынан гидроэлектростанцияларында қуат өндіру мөлшері азайды. Жаңбыр жаумай аптап орнады. Ыстықтың кесірінен тұрғындар үйлерін салқындату үшін электр энергиясын көп тұтына бастады. Екінші жағынан бұл өңір гидроэлектр энергиясының маңызды көзі. Құрғақшылық салдарынан ол қажетті мөлшерде қуат өндіре алған жоқ. Қажетті электр энергиясын өндіру үшін жергілікті билік қуаты 8,5 гигаватқа жететін жаңа көмір электр станцияларын іске қосты. Көмір энергетикасы біртіндеп негізгі дәрежеден қосалқыға ауысып отыр. Әрине, қазір іске қосылып жатқан көмір станцияларының үлгісі ерекше. Дегенмен бұл өзгерістерге қарамастан жаңа станцияларды ашу қоршаған ортаға кері әсерін тигізеді. Энергия тапшылығын көмірдің көмегімен шешуді доғару керек деп санаймын. Бұл жаңа жұмыс орындарын құрып, жалпы ішкі өнімнің өсімін ынталандырады, бірақ энергетика саласының құрылымын өзгертуді қиындатады. Сарапшылардың пікірінше, энергиямен тұрақты қамтамасыз ету үшін елде қойма салып, энергияны жеткізуге мүмкіндік жасау қажет. Қуат көздерін оңтайландырып, электр энергиясының тапшылығын азайту үшін Қытайда жалпы ұлттық энергия нарығын құру қолға алынды. Дәурен Ақашұлы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Пәкістан тасқының зардабын әлі тартып жатыр. Хайбер Пахтунхва провинциясында біраз ауданды су басып, баспаналары қираған жандар көп. Жергілікті тұрғындары судың тасуы аймақта сирек болатындықтан оны дәл осы сәтте күтпегендерін айтады. Пәкістанда биылғы жаңбырлы маусымда 33 миллионнан аса адам зардап шеккен. Шығын көлемі 10 миллиард доллардан асады. Ал күн райын болжаушылар әлде жауын селдетіп, су тасиды деп болжап отыр. Су тасқыны аяқ астынан болды. Үйімізді лай батпақ басып, жиһазымыздың бәрі бүлініп қалды. Қазір уақытша шатырлар тігіп, сол жерде тұрып жатырмыз. Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, Ақмола облысында жылына 400-ге жуық сотталушы жазасын өтеп жүріп ақ, кәсіби білім алып жатыр. Олар өндірістік тәжірибені де түзету мекемесінде өтеді. Студенттер дәнекерлеуші, тігінші, аспаз, темір ұстас секілді мамандықтарды меңгереді. Ал биылғы оқу жылында олардың қатары тағы бір кәсіппен толықты.
Бұл Степногорск қаласындағы 766-та 18 түзету мекемесі. Мұнда қазір 600-ге жуық адам жазасын өтеп жатыр. Олардың біразы бұған дейін оқып үлгерсе, бүгінде тағы 100-і Степногорск жоғары колледжінің студенті. Семей қаласының тумасы Жігер Құсайынов та биыл тігінші мамандығына түсті. Енді ол бір жылдай білім алып, кәсіби маман атанады. Бостандықта кішігірім бизнеске жалпы көп көмектер болып жатыр. Өзім осы оқуды игеріп, диплом алып, кейін осы жерде, кейін бостандыққа шыққаннан кейін кішігірім өзім кәсібімді ашып, жұмыс істесем ба деп отырмын. Бұл бизнес өлмейтін бизнес. Әр уақытта адам киімге мұқтаж. Және де сол киім арқылы өзі әке шешеме, бала шағама деген сияқты. Түзету мекемесі басшылығының сөзінше, колледж филиалы ашылған алғашқы жылдары жазасын өтеушілер жаңа мамандық меңгеруге қызығушылық таныта қоймапты. Алайда кейіннен осында жүріп оқып, дәл осы жерде жұмыс әрі табыс тапқан қатарластарын көргенде, басқалар да көптеп ниет білдіре бастаған. Оның бір ғана дәлелі, мәселен, кәсіби білім алуға жылына 100 грант бөлінсе, биыл 140 сотталушы оқимын деп өтініш берген. Открываем новую специальность. Биыл құрылысшы мамандығын аштық, сөйтіп қазір бас аяғы 6 мамандық бойынша білім беріп жатырмыз. Оқуда теория мен практика қата жүрет. Біз осындағы жұмыс берушілерге ең қажетті деген кәсібиелерін дайындаймыз. Сондықтан да колледж дипломын алған сотталушылардың барлығы дерлік қазір еңбек етіп жүр. Жазасын өтеушілерге бірнеше жеке кәсіпкер жұмыс беріп отыр. Осылайша қазір 600 сотталушының жартысынан астамы еңбекке тартылған. Оларға тиісті жалақылары да төленеді. Дамир Бергілов, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Енді отбасылық зорлық зомбылыққа қатысты әкімшілік қамау мерзімі ұзартылады. Оның төменгі шегі 5 тәулік болып, ал қайтадан құқық бұзғандарды 20-дан 25 тәулікке дейін қамау жоспары бар. Бұл жайында бүгін үкімет отырысында ішкі істер министрі Марат Ахметжанов мәлімдеді. Отбасында ойран салғандарға қатысты жазаны күшейтуді мемлекет басшысы өз жолдауында тапсырған болатын. Сондай-ақ министрлік заңсыз әрекет қайта жасалғанда жанжалдасқан тараптардың сотта татуласу рәсіміне қойылатын талап тарды қатаңдатуды ұсынып отыр. Батыс Қазақстан облысында 3 жыл бойы құрғақшылықтан зардап шеккен шаруалардың кейбірі биыл жаңбырлатып суару әдісіне көшті. Алғабас ауылының тұрғыны заманауи техниканың көмегімен осы жазда шабандықтан екінші рет шөп жинағалы жатыр. Өңірдегі мал азығын дайындау маусымын тілшіміз зерделеп көрді. Алыстан мен мұндалап тұрған қос құрылғы кешқұрым іске қосылып, түнімен шабындықты суарады. Үш жыл бойы құрғақшылық қыспаққа алып, қыстан қамтырылып шыққан шаруа Ерболат Құрманғалиев осы әдіске көшуге мәжбір болыпты. Ол түркиялық жабдықтарға тапсырыс беру үшін 120 миллион теңге несие алған. Әйтеуір тәуекел түбі табысқа жетеледі. 80 гектар алқапқа егілген судан шөбі аз уақыт ішінде қаумалап өсіп, шаруа бір рет орып үлгерген, енді екінші шығымын күтіп отыр. Бұған қоса тағы бір 80 гектар жерде жоңышқа өсіріліп жатыр. 2007-де жүріп алды. Қазір екіншісіне суарып жатырмыз. Енді жоңышқа кішкене жайып қалды. 26 июнь күні егілді жоңышқа. Оны да жаңа тұқымның жайылуына байланысты расширение жасауға болады. Егін егіп көруге де болады. Оның бәрі суға байланысты. Жайықта су болып, каналда су болатын болса, ол оборудование бірінен кейін бірін қоя беруге болады. Жайлап жайлап. Қожалықта сиыр, қой және жылқы өсіріледі. Әрқайсысының саны мыңнан асып жығылады. Сондықтан мал азығын дайындау шаруа үшін едәуір қиынға соғып келеді. Шабындыққа орнатылған қос құрылғының ұзындығы 500 метрден, яғни жаңғырлатып суару радиусы 1 шақырымға тең. Тіршілік көзі қожалық маңындағы каналдан келіп тұр. Фермер гидрожүйе іргесінен сиымдылығы 20 мың текше метр болатын су қоймасын қаздырып шабындыққа құбыр тартқан. Жабдықтар компьютермен басқарылады. Ылғал мөлшері мол болуы үшін құрылғылардың қозғалыс жылдамдығы сағатына 40 метрге қойылған. Кешкісін сағат 5-терді қосамыз, күн ұзағанда қайтадан айырттаймыз ондарда. Скорс 40-қа қойдық. Сағатына 40 метр жүреді. 50-60 скорсын 60-қа 100-ге дейін бар. Биыл аймақтағы өзен көлдерге су мол келіп, суармалы жерлердің ылғал мөлшері едәуір артты. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше, ағымдағы жылы шабындық маусымының өнімділігі артқан. Мал қыстағына кіруге жоспарланып отырған 1 миллион 22 мың шартбас мал басына 1 миллион 940 мың тонна шөп дайындау жоспарланып отыр. Бүгінгі мәліметке сәйкес облыс бойынша 2 миллион 706 мың гектар шабындық шабылып, облыстық орташа өнімділігі гектарына 6,12 центнер құрап отыр. Күні бүгінге 1730 тонна мал азығы әзірленіп,
бұл жоспардың 89% құрап отыр. Сонымен қатар өткен жылдан қалған мал азығы қорында 142 мың тонна шөп сақталған. Мұны қосқанда жалпы қажеттіліктің 96% дайын дейді мамандар. Еркебұлан Смадияр, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескен.